Вот здесь вот мы в комнате засыпали, сорвали пол, потому что здесь все прогнило. Вообще было, вот стенка замокла и все. Бұл үйде 62 жылдан бер тұратын Валентина Ажей кімнен көмек сұрарын білмейді. Жерасты су көтеріліп, баспанасы бүлінген. Қабырғалары қопсып, едені шіріп жатыр. Здесь был полный погреб воды, сейчас вода ушла. Жертөленің іші суға толды. Қазір су кетті, бірақ бұл жерде маса қаптап жүр. Өткен әлі ылғал бар. Еденнің өзі қиқы-жиқы. Кәдімгі цементтің үстінде жатса да ламинат судан ісініп кетті. Хотя пол лежит на цементе. Диван барлығы бөлінді. Оның бәрі шығарып тастадық. Ал Орынтай апаның шаңырағында қызу жұмыс. Жерасты суынан бөлінген үйін қалыпқа келтіріп жатыр. Әкімдіктен көмек болмаған соң бәрін өз қаржыма жасадым дейді. Бір қат цемент берді, ол қай жеріңе жетеді? Шыққандай жерге жетпейді ол. Кімнен барып көмек сұрауға болады, соны білмеймін даже. Шын айтқанда. Шын айтам мен. Кімнен барып көмек? Анаған барсаң, анда сілтейтін, анда барсаң, мында сілтейтін. Су жарты метрге дейін көтеріліп, 4 бөлмелі үйдің ішіне кірген. Үйде тұру мүмкін болмады дейді қария. Қазір зейнеткер балашаға немерелермен есік алдындағы жазық үйде отыр. Әкімдік жерасты суынан 8 көше зардап шеккенін айтады. Бұл 200-ге жоқ тұрғын үй. Алайда тұрғындар үйіне су кіргендер екі есе көп деп отыр. Согласно правил, объявление ЧС. Төтенше жағдай жариялау жөніндегі ережеге сәйкес, жерасты суы төтенше жағдайға жатпайды. Онда ол тек төтенше ахуал деп жазылған. Ал мұндай жағдайда қаржы бөлу мәселесі қарастырылмаған. Ахуалды реттеу мақсатында екінші Павлодарда су жинақтауыш қазандығының құрылысы басталған. Аумаққа орталықтандырылған кәріз жүйесі салынып, насостар, суағарлар орнатылмақ. Бұған бюджеттен 90 миллион теңге бөлінді дейді әкімдік өкілі. Жұлдыз Жақсылық, Санат Нурбеков, Азат Ньюс.